Жұрттың тілі ұлттың үні. Осындай атаумен өңірде Қазақ газетінің 110 жылдығына орай жастармен кездесу өтті. Жиынға мектеп оқушыларымен қатар ұстаздар да қатысты. Шара барысында газеттің шығу тарихы талқыланды. Газет алғаш рет 1913 жылы 2 ақпан күні жарық көрген, халық санасын ояту мақсатында шыққан басылым өскелең ұрпақ ой санасының қалыптасуына зор ықпал етеді. Сондай-ақ Қазақ газетіндегі құнды мақалалар әлі де зерттеуді қажет етеді, дейді ұйымдастырушылар. Оның құлағы, көзі һәм тілі болған Қазақ газетінің шыққанына 110 жыл толуына орай өткізілді. Іс-шарамыздың мақсаты Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Әлихан Бөкейханұлы сынды алаш арыстары негізін қалаған Қазақ газетінің тарихын, оның Қазақ баспасөз тарихындағы, Қазақ ұлтының мәдениет тарихындағы орнын өскелең ұрпаққа таныту. Іс-шарамызға Маңғыстау облысының колледждерден және орта мектептерден оқушылар, ұстаздар келіп қатысты.